Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің тақырып ертегі не туралы? О чем сказка? Сабақта не үйренеміз? Жаңа сөздерді меңгереміз, научимся новым словам. Не көресің? Не туралы? Сұрақтарына жауап береміз, научимся отвечать на данные вопросы. Сурет арқылы диалог құрауды үйренесіңдер. Научитесь составлять диалоги по рисунку. Жаңа сөздер. Не туралы? О чем? Не көресің? Что будешь смотреть? Тігінші, портной, ай, месяц. Балалар, жаңа сөздерді сөздік дәптерлеріңе жазып, жаттап алыңдар. Есте сақта, запомни. Мен көремін, сен көресің, ол көреді. Жіктік жалғау, личные окончания. Мы с вами на прошлом уроке говорили об этом. Мен не көремін? Что я буду смотреть? Сен не көресің? Что ты будешь смотреть? Ол не көреді? Что он будет смотреть? Когда мы с вами задаем вопрос «Сен не көресің? Что ты будешь смотреть?» Мы отвечаем «Мен көремін, я буду смотреть». На вопрос «Мен не көремін, а что я буду смотреть?» Отвечаем «Сен көресің, ты будешь смотреть». И на вопрос «Ол не көреді, что он будет смотреть?» Отвечаем «Ол көреді, он будет смотреть». Балалар, көремін сөзі жіңішке, сондықтан жалғаулар да жіңішке жалғанған. Ребята, слово «көремін» является мягким словом, так как есть мягкие гласные, и поэтому в окончании гласные тоже мягкие. Келесі. Не туралы. Вопрос о чем? Ребята, посмотрите, в казахском языке туралы после лог стоит после основного вопроса, поэтому называется после лог. В русском языке, когда мы переводим его, он стоит перед основным словом и называется предлог, то есть перед основным словом. Когда мы на такие вопросы отвечаем точно так же, не меняем места. Не туралы, ертегі туралы. В переводе на русский о чем? О сказке. Слово туралы после лог, туралы вспомогательное слово, на русский язык переводится предлогом о, об или про. Есте сақтаңдар, запомните, ребята. Жазып алыңдар, запишите. Суретпен жұмыс. Әлібек, сен не көресің? Әлібек, что ты будешь смотреть? Что ты смотришь? Мен мультфильм көремін. Обратите внимание, как мы ответили на данный вопрос. Вместо вопроса подставили ответное слово. Сен не көресің? Мен мультфильм көремін. Я смотрю мультфильм. В казахском языке көремін глагол стоит в конце предложения. Действие, которое мы совершаем, стоит в конце предложения. А в русском языке он стоит во второй позиции. Когда будете работать над переводом, вот это вот вспомните. Мультфильм не туралы. О чем мультфильм? Обратите внимание на после лог, предлог. Тігінші мен ай туралы. Можно кратко ответить тігінші мен ай туралы, а можно ответить полностью. Мультфильм тігінші мен ай туралы. О портном и месяце. Ребята, запомните порядок слов в казахском языке. Айтылым. 44-ші бет, 1-2 тапсырма бойынша. Сен не көресің? Работаем с вопросом «Сен не көресің?» Что ты смотришь? Мен көремін. Значит, правильно, чтобы ответить на этот вопрос, смотрите, у нас сказуемое стоит в конце предложения. Значит, на вопрос «не» вместо этого же вопроса мы подставляем ответное слово. Мен мультфильм көремін. Бұл
или ол синонимичные слова. Можно спросить бұл қандай мультфильм, можно спросить ол қандай мультфильм. Бұл тігінші ай мультфильмі. Мультфильм не туралы? Мультфильм, вместо вопроса не, тігінші ай туралы. Мультфильм тігінші ай туралы. Теперь, ребята, работаем с вопросом ол не көреді. Посмотрите, ребята. Если на вопрос сен не көресің, мы отвечаем мен көремін. На вопрос ол не көреді, отвечаем ол көреді. Ол кино көреді. Вместо вопроса не что мы можем выбрать любое слово. Здесь мы выбрали мультфильм, здесь кино. Бұл или ол қандай кино? Бұл, посмотрите, ребята. Әрине, правильно. Гарри Поттер киносы. Кино не туралы? Кино Гарри Поттер туралы. Ребята, таким образом мы с вами составили диалог. Жазылым. Письменная работа. 45-ші бет, 3-ші тапсырма. Сөйлемдерді толықтырып жаз. Дополни предложение и запиши. Мен мультфильм көремін. Мен мультфильм көремін. Ол не туралы? Ол не туралы? Ол тігінші ай туралы. Аналогично вы должны будете составить такие же предложения, диалог с данными рисунками. Но екінші суретте сен деген есімдікті қолданасыңдар. Если мы на первом рисунке употребили местоимение мен көремін, то во втором мы должны употребить вместо мен сен, местоимение второго лица. Соответственно, и глагол должен стоять у вас во втором лице. Үшінші суретте сіз есімдігін қолданасыз. Төртінші суретте ол үшінші жақтың есімдігін және етістігін қолданасыздар. Будете употреблять глагол в третьем лице и местоимение третьего лица. Для этого вам надо еще раз вспомнить, ребята, окончание, личное окончание. Жіктік жалғау. Мен көремін, сен көресің, ол көреді. Ребята, это ваше письменное задание. Как только выполните, отправьте на проверку учителю. Ауызша жұмыс. Устная работа. Айтылым, говорение. 46-ші бет, 4-ші тапсырма. Суреттерге қарап, диалог құрастыр. Составь диалог по рисунку. Выбираете любой один рисунок, понравившийся вам, и составляете диалог по аналогу, который мы с вами проходили уже сегодня на уроке. Сен не көресің? Мен мультфильм көремін. Бұл қандай мультфильм? Бұл тігінші ай мультфильмі. Мультфильм не туралы? Мультфильм тігінші ай туралы. Ребята, если вам все понятно, приступаем к выполнению заданий. У вас одно письменное, одно устное задание. Балалар, барлығы түсінікті болса, тапсырмаларды орындаймыз. Сау болыңдар.